Осы көріп тұрған 2 этажды имаратыңызға 799 миллион сом айтаман, келісіп қайтып беремен деп атыртты. Бизнесмен ағалар һәм де апалар болса, видеоны өткерместен ақырына шекем көрің. Бұндай ұсыныстар шыға бермейді. Көріп тұрғаныңыздай халық көп жерден, адамлар көп жерде тұрған жерден осындай тайын жүріп тұрған бизнес һәм де үй сатуға қойылып атыпты. Яғни төменгі тарифі не жилой, жоғарғысы жилой екен. Қасында осындай балалар бақшасы бар екен. Бұл жерде балалар бақшасында балалар көп дейді. Осы жерге детсат ашсаңызда бизнесіңіз гүлдеп жаснауы анық. Осы көріп тұрғаныңыз азық-түлік дүканы, бұл тарапта аква цехы бар екен. Келің, бұл тараптан бастайық. Екінші этажға көтерілетін осындай текшесі болады. Бұл жерде көріп тұрғаныңыздай сырт бетке өтетін болсақ, 4 сотыққа салынған ажайып 2 этажды имарат. Бірінші этажы 100% тас кірпіштен плитадан салынған екен, екінші этажында қам кірпіш деп атырыпты, һәм де темірден бастырдым деп атырыпты. Бұл жерде осындай подвал түсіріп қойған екен. Жер астында бір бөлмесі болады, 5 метрге 3,5 метрлік ажайып бөлме. Склад ретінде пайдаланып жатқан екен, салқын болады деп атырыпты. Видеода көрген затларыңыздың айрымлары қалады. Бұл жерде аква цех бар. Әзір бұл нәрсе сізге көрсетемін. Бизнесмен ағалар болса, жақындарыңыз болса, осы ажайып ұсынысты жіберіп қойсаңыз болады. Көріп тұрғаныңызда кең жүріп тұрған бизнес. Пластик айналарды, есіктерді шығарады екен. Бұл жерде осы бизнестің ізін давам етіп кетсеңіз де болады. Бұл жерден екінші этажға көтерілеміз. Екінші этажда бір емес, екі емес, 5 бөлмесі жайласқан. Сондай ажайып етіп, мінуге қолайлы етіп, текшелер істетілген. Бұл тарапта үйдің жасау үшін салынған бөлмелері бар. Бірінші бөлме, кейін бөлме көріп тұрғаныңыздай. Этимар беретін болсақ, жоғарыларды осындай темірден істеткен екен, қалаңынан осындай кең зал бөлмесі болады. 4 айна. Жақтылық жақсы берілген, пластик айналар қойылған. Бұл тарапта жатақхана бөлмелер жайласқан, осындай бір бөлмесі. Және бір осындай бөлмесі көріп тұрғаныңыздай. Бұл тарапта және бір бөлмесі. 799 миллион сом, бұл айтылу бағасы келісіп қайтып беріледі. Бұл тарапында көріп тұрғаныңыздай азық-түлік дүканы болады, өзіне жараса xaridorlarga ие. Және де үйіміздің бұл тарапына өтетін болсақ та, осы жерден ажайып бизнес қылсаңыз болады екен. Көріп тұрғаныңыздай балық қордағы ашсаңыз да бұл жерде бизнесіңіз гүлдеп жаснауы анық. Тезірек төмендегі номерлерге байланысың. Мәнзілге келетін болсақ, Қоскөл 2-де жайласқан, осындай темір жолдың қасында жайласқан ажайып 2 этажды имарат. Бұл жерден асфальт түседі деп атырыпты. 28-ші маршрут осы жерден жүреді дейді. Құрылыс жақында басталады деп атырыпты. Тезірек төмендегі номерлерге байланысың. Осы ажайып ұсынысты бизнесмен таныстарыңызға жіберуді ұмытпаңыз. Осындай жақсы ұсыныстарды өткеріп болмау үшін біздердің Дәулет үй-жай каналына ағза болуды ұмытпаңыз.